Жетегін еріп жалғанның, қалаға шұғыл көшіп біз, артынан еріп арманның, ауылдан шығып кетіп біз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Бұл ауылдағы ағайын бағдарламасы. Біз бүгін сіздерге Сарқан ауданына қарасты Көгөзек ауылын көрсетеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Көгөзек ауылына да кірдік. Жалпы Көгөзек ауылында 120-дан астам түтін, 560-дан астам тұрғыны бар ауыл екен. Негізгі тіршілік бұл жерде мал шаруашылығы. О, мына жақта балалар ойнап жүр екен. Балаларды көрейік, қастарына барып. Қыс келді. Қыс келгеннен кейін міне ауылдың балалары асыр салып, осындай төбеге шығып, шана теуіп, сырғанап ойнайды. Өй, қалың қалай? Атың кім? Балауса. Балауса, қанша досын? Үштен. Үштесің ба? Өй, сен қыз. Сен атың кім? Қайырлым. Қайырлым? Жүр ағай. Жүр. Қанша досын сен? Мен 11-де. Өй, байқа. Өй, 11-десің ба? Қанша оқисың? 6. 6 оқисың ба? Мектепте оқып жүрсің ба? Әлде онлайн оқып жатсыңдар ма? Мектепте оқып жүрміз. Кәдімгі рұқсат берді ма мектепте оқуға? Аха. Мына жерде интернет қалай? Интернет төбеден ұстайды, үйде де ұстайды. Ұстай ма? Аха, үйде де. Үйлерде де бір точкада ұстайды. Басқа жерде ұстамайды? Иә, мына сосын мына төбеде ұстайды жақсы. Кел, қолыңнан ұстап алайын мен сені. Күнде ойнайсыңдар ма? Енді қар жауды ғой. Аха. Сабақтан кейін ұстап ойнап жүресіңдер. Иә. Күшті иә? Ауылда тайға мінесіңдер. Қалдарың қалай? Сәлем, әт біз. Ассалам алейкум. Жарысып сырғанап жүрсіңдер ма? Жоқ. Жоқ, әлде жеке-жеке. Жеке. Жеке? Ал кім сырғанайды? Кімнің кезегі? Мен. Сенікі ма? Жоқ. Ауылдың барлық балалары осы жерге келе ме? Жоқ, әлде басқа жақта да бар ма осындай сырғанайтын жер? Кейбіреу өздерінің жағында осындай болады. Осындай бола ма? Төбі бар ма осындай сырғанайтын? Иә. Жазда қайда барасыңдар? Жазда жүреміз көше жақтарда. Суға түсетін қай жақ бар ма? Суға түсетін жақ? Иә, мына аяқтарда, бірақ бұл жақ саяз. Саяз ба? Иә. Қай жерге барасыңдар? Терең жақ аяқта. Терең жақ, азы Светлый деген бір жер бар саялге. Жазда сол жаққа барасыңдар? Иә, күн ыстықта. Қалай саған ауылда жүрген ұнай ма? Жоқ, қалаға барып? Ауылда жүрген ұнайды. Ауылда? Несімен ұнайды ауыл саған? Сол. А? Ауылда несі күшті айтшы? Бұл жақта машина көп жүрмейді. Иісі күшті. Иісі күшті ауылдың, иә? Иә, сосын суға түсе, катокпен сырғанайды. Күшті, иә сол? Иә. Ал енді кімнің кезегі сырғанайтын? Мен ба? Ал, кеттік ал. Бізде бала кезімізде үйтіп төбеге шығып, шанамен сырғанап, асыр салып ойнайтынбыз. Барлық көшенің балалары жиналып, енді қазір сол балалық шақты тағы бір еске алайық. Масқарам шығып құлап жатпайын. Мен кеттім. Давай. Бала мен бала боп ойнап талдық. Ауылға кіргеннен керемет көңіл күй болды. Енді ары қарай ауылды аралайық.
жалпы ауыл жақсы, жағдайлар жақсы екен. Күйдің тіршілік. Ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз қалай? Сізге береке берсін. Амин. Қыстың қамы? Иә, лаваң. Байсан тамызды ғой. Мына жан-жақтағы талдың бәрін тазарту сіздің міндетіңіз бе сонда? Емнерек жығылғандарын кесіп бер дегенсің, соны кесіп. Сіз осында істейсіз ғой? Е, осында істеймін. Ағаңыз мен бір кесіп көрейін. Міне, бір шөркенді жайраттық. Аз да болса қолымыздың ішін тигізіп кетейік. Жалпы мына жерде ауруханада қанша адам істейді? 4 адам істеп жатырмыз қазір. 4-ау? Е. Ішіне барып көрейік, қай жақ, мына жақтан кіреміз бе, мына жақ. Мына жақтан жүріңіз. Мен сыртынан өтіп бара жатып мен үй екен деп қалдым. Бірақ негізі бұл ауылдық дәрігерлік амбулатория екен. Биыл ғана күрделі жөндеуден өтіпті. Ішіне кіріп көрейік. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Құдай деп жүріп отырмыз. Ауылдарыңызға қонақ болып келдік. Төрлетіңіздер. Иә. Мына күрделі жөндеуден өткен ауылдық аурухана амбулаториясын көрейік деп көшеден өтіп бара жатып кірдім. Сіз осында жұмыс жасайсыз? Осында жұмыс жасаймыз, иә. Көрейік ішін рұқсат болса. Рұқсат көріңіздер. Осы әлі аяқталмапты ғой. Енді болып қалды мен енді. Енді азыр болса осы 16-сы күні открытиесі болады деп отырмыз. Ашылу салтанаты. 16-сына бітіреміз. Бұйыртса. Бұйыртса, Алла қаласа 16-сында кіреді деп отырмыз. Енді сол енді аздау жұмысы қалды, бір линолеум салу, сонда светильниктерін ілу, сонда кішкене... Ұсақ түйек жұмыстар қалды, соларын бітірсек. Мынау қандай бөлмесі? Жалпы емдеу бөлме осы ма? Жоқ, мынау приемный. Қабылдау бөлмесі? Қабылдау бөлмесі приемный. Фельдшерский акушерский пункт қой бұл. Сонда қабылдау бөлмесі, сол жарықтан түседі, не түседі. Мына жақтарды көрейік. Мына жақ бөлмелер тағы да бар. Мына жақ па? Мына жақта не жатқан аурулар келіп система алған кезде осында осы бөлмеде жатады. Жалпы қазір мына ремонт жөндеу жұмыстары болып отыр ғой. Дәрігерлер қайда отыр қазір? Дәрігерлер қазір әзірше басқа жерде отыр олар енді. Басқа неде бір өздеріне не бөлініп берген ауылдың мектебінен бір бөлек кабинет бөлініп берілді. Сол жерде олар өзі сонда емдеуін жасап. Мынаны жөндеуді бір компания бөлініп алды ма? Жоқ, мұны спонсорлық поддержкамен осы ауылдан шыққан азаматтар солардың көмегімен жасалынып жатқан нелер. Шаралар солар. Сол кісілердің поддержкасымен жасалып жатқан нелер осы ауылдың шыққан түлектері сол. Осы ауылдың азаматтары сол шыққан солардың есімен жасалынып жатыр. Поддержкасымен осындай салдық. Ал қазірдің өзінде талай ақша салынды бұларға. Шамамен қанша кетті? Шамамен талай ақша кетті енді. Бір 10 миллион кеткен шығар, зарплатасы бар, несі бар. Беріп жатқан 7-8 миллион кетті нақты. Нақты кетті. Кетті. Жақсы. Міне, құрметті көрермен, алтау ала болса ауыздағы кетеді, төртеу түгел болса төбедегі келеді дейді. Ауыз бірлігі жарасқан осындай бір шағын ауылдың азаматтары жиылып, өздерінің ауылдарына, туған жерлеріне жанашырлық танытып, қолдау көрсетіп, осындай жөндеу жұмыстарын өткізіп жатыр екен. Енді тағы да сұрастыра келе, келешекте мынау ауылдық жерге мәдениет үйін салсақ, бір асхана салсақ, тойхана салсақ деген жоспарлары бар екен. Ары қарай істері жалғаса берсін, істеріне береке берсін деп тілейміз. Ал енді аға, біз рұқсат болса ары қарай ауылды аралайық. Жол бойы өтіп бара жатып кіргенбіз ғой. Рахмет сіздерге. Көре кетейік деп. Хан сонарда бүркітше шығады аңға, қастан түлкі табылар аңға аңға дейді. Мына қазір міне тура қар жауған кез аңға шығады, осы мынау аң ұстайды. Түлкі, қырғауыл, нағыз жүгіретін иттер қазылар ғой. Шіркін ауылды жерде осындай күшті ғой. Атқа мініп алғаш қар жауған кезде аң қуалап, түлкі қуалап жүргеннің өзі бір былайша айтқанда азарт. Әркімнің туған жері жұмақ мекені. Жалпы жаз болсын, қыс болсын,
Әр ауылдың өзінің бір ерекше табиғаты бар. Мына бүгін біз тура қар жауған күні келдік. Ауыл тамаша көрінеді. Ақсақал қар күреп отыр екен. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы. Іске сәт ата. Қайтқан кесін. Біз Талдықорғаннан келдік. Ауылдағы ағайын бағдарламасы Жетісу арнасынан өтіп баратып өзіңіздің қар күреп жатқаныңызды көрдік. Балалар жоқ па қар күретін? Балалар жұмыста ғой бар. Өзіңіз күресіз. Енді қазір денсаулығым жақсы сұмын. Жас қаншаға келді? 85-ке келдім, 35-ші. 85-ке келіп қар күреу енді бізге де соны нәсіп етсін ата. Айтқан екен. Аха, ауылдарыңызға қонақ болып келдік. Мына Көгөзек ауылының тарихын қысқаша айта кетсеңіз. Көгөзек ауылы 1965 жылы сапқоз құрылды. Сапқоз. Сапқоз құрылды. Ақатай Мұқаш деген директор болып келді. Алғаш құрылғанда. Алғаш құрылғанда. Оғысы 75 жылы дейін істеді. Оның кейінде бірнеше директор келді. Ауыз. Сапқоз құрылғаннан мал шаруашылық сапқоз болды. Мал шаруашылығы. Иә. О 75-ке дейін 60 мың қой ұстадық та 75-тен кейін Аманбектер сапқозын малын өткізіп 80 мың қой болды. Бүткіл тал-тал жас қазақ бірақ басқарды. Оның кейін енді көп жыл бір қанша директорлер келді. Бұл өзі Көгөзек ауылы сол Көгөзек деп аталды. Не себепті Көгөзек деп аталды? Көгөзек деген жерінің мынау шұрайлы су ағып жатыр, су көп басқан өзені басып өтеді біздің мына жақтан. Сол жер шұрайлы жер көктемде көк күңгіп жасыл болып тұрғасын Көгөзек деп аталған екен жер. Қазіргі енді мына ауылдың жағдайы көңіліңізден шыға ма? Қазір енді жақсы бәрі жеке шаруа әркім өз шаруашылығы деп күнін көріп жатыр ғой. Ауылда сондай бір жас жігіт әкім болып тұр жасынан. Жас жігіт. Биылдан бір ақ жыл болды ғой. Осы ауылды көп жыл 30 жыл 40 жыл әкім болған мына өткен жыл пенсияға шықты. Кім деген? Дәрмүш Беркін деген. Содан кейін осы жас бала келді ма? Қазір осы жас бала келді. Қалай жұмыс істеп жүр ол кісінің? Жақсы. Елдің халын сұрап тұрады. Мынау шаруашылықтар ғана мынау көмектесіп тұрады. Жақсы. Рахмет ата. Енді ары қарай шаруаңызды мен істейін. Сіз менің орныма тілші болып тұра тұрыңыз. Иә, жарайды. Қалай қалдарыңыз? Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Қалай қалыңыз? Жақсы. Мен осы ауылдың әкімі Ерлан Серікұлы болады есім. Жаңа ғана атадан естіп отқам, осы ауылдың әкімі жас бала өте жақсы жұмыс жасайды деп. Ата, міне, кімді айтсаң сол деген. Ауыл әкімі өзі келді. Дұрыс, дұрыс. Енді ата, рұқсат болса біз әкіммен бірге ауылды аралай қарғырай. Аман болыңыз. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Сау болсын. Ауырмаңыз. Келіп тұрыңдар, жақсы. Келеміз. Қасыр қойыңызды жасағанда шақыруды ұмытпаңыз. Жәрі, жәрі, жақсы. Жақсы ал. Жақсы, ақсақал. Жүріңіздер. Рахмет ата үлкен. Аха, жақсы. Ауылдың тұрмыс-тіршілігімен сіздерді таныстырайық. Көлікке отырамыз ба? Жақсы. Желдерін жасайды қазір көшеде жүр екен. Мына кісі ма? Аха. Тоқтап көрейік те, сөйлесейік. Әңгімелесейік осы кісімен. Осы атап желдерін жасайды өзінің қол өнер шеберлігімен. Қол өнер желдерін көрейік. Әңгімелесіп. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Ал, ісіңізге береке берсін. Әмин айтқаның келсін. Сол қаладан Жетісу арнасынан ауылдағы ағайын бағдарламасы сіздердің ауылдарыңызға қонақ болып келдік. Қош келдіңдер. Ауылыңыздың әкімінен естіп жатырмыз, қолөнер шебер дейді. Атап желдерін жасайды дейді. Кіріп көрсе. Иә, иә. Жасап жатсыз. Әрине, әрине болады ғой, көрдік. Көрейік, кіріп. Жүріңіздер, аха, көріңіздер. Шеберханаңыз қай жақтағы? Шеберханамыз біздің енді
Менің негізгі жұмысым өзі ата кәсіп. Балаларға осы ұлттық қолөнерді үйретемін. Бізде қазір арнайы мектепте шеберханада жұмыс жасаймыз. Енді үйде жағы сол ата бұйымдарын көрсете аламын. Үйге алып келдіңіз бе шеберханада? Иә, үйде бар. Сол жұмыстар көрсіздер аға. Сәлеметсіздер ме? Енді мына жерде мынау жалпақ өрім. Бұл үш өрім қатарласып өрілетін осындай аттың төсіне тағатын өмілдірік дейді мұны. Өмілдірік. Аха, өмілдірік деп айтады. Бұл өрме өмілдірік болады сонда. Мынау жаңа мынада құйысқанымен бірге қазақпыз ғой. Мына жерде қазақ қонағын қарғашап қарсы алған. Сондықтан жағы мына жерде шешініп, кішкене дұрыстап көрсетейік. Осымен мен дүниелеріме танысыңыздар. Қазақ қонағын қарғашап қарсы алған. Сондықтан жағы мына жерде шешініп, кішкене дұрыстап көрсетейік. Осымен мен дүниелеріме танысыңыздар. Жақсы. Шешініп. Ал енді мына жерде менің осы жасаған дүниелерімді қазір көрсетіп таныстырайын. Мен жаңағы өмілдіріктің мынау құйысқаны болады. Құйысқан. Иә, жалпақ өрімен өрілген. Мынау арт жағына кететіні ғой. Иә, мынау құйысқан деген аттың ер тоқымның артына тағылады. Артына тағылады. Дүниесі. Ер тоқымды алдыға жібермеу үшін. Алдыға жібермеу үшін, мынау артқа жібермеу үшін. Алдыға артқа жібермеу үшін тағылады. Міне, енді мына жерде мынау соның жағы құйысқаның бұл шықтырадан жасаған түрі. Мұны мынадай жағдай шықтыралап, ойып, осындай қайыстың бәрін өрнектеп осы түп жасаймыз. Бұл енді кәдімгі үлкен еңбекті қажет ететін дүние өзі. Мынаны жасауға қанша уақытыңыз кетті аға? Мынау енді кемінде бір жоқ дегенде бір 10 күнді алады. 10 күн. Аха. 10 күнді алатын дүние. Мынау енді сол жағдай сол қамшының несі, мынау 18 таспа дейді. Мынау 12, мынау 18. Аха, мынау 12, мынау 18 таспа болады. Тамаша. Мынау енді түгенің аттың мойнына тағылатын дүниесі. Бұл атты таққан кезде түгенді әдемілік көрсету үшін тағылады. Бұны жағдай тамақ бау дейді, не болмаса жағдай осындай шашақты мойындырық дейді. Мысалы түгенге дейін қайысты қалай жасайсыз? Қайысты бірінші теріні илейміз біз. Теріні жағдай малма дейді, жағдай суға салып, кәдімгідей оған суға жаңағындай қатық, айран қосып, сондай нелермен терінде пісіріп, илеп, енді ол біраз көп ал жұмысты уақыт алады. Сонда сол қайысты жаңағындай нетеміз, өңдеп, осы келтіріп, сол қайыстан жасаймыз. Жүйрік ат, алтын ер тұрман, сұлу жар, ер жігіттің ажары. Жалпы баяғыда осы ер азаматты осы ер тұрманына қарап таныған екен, құрметтеген екен. Ол кездерде осындай дүние жасайтын шеберлерге көптеген мал беріп, еңбегін жоғары бағалаған. Енді біз ары қарай ауылымызды аралайық. Масқат! Осы ауылда қорасының ішінде малдандарын реттеп жатыр ғой деймін. Мына ауылда жалпы негізі құрылғаннан бері мал шаруашылығымен айналысады екен. Негізгі кәсіптің көзі төрт түлік мал. Әрине төрт түлік мал болғаннан кейін оны бордақылап, соның кәсібінен нәсібін тауып отырған тағы да біз бір отбасыға келдік. Соның малдың жем шөбін қалай береді, бұл бордақылаудың өзіндік бір тәсілдері бар ма, сол жайында сұрауға келдік. Қорасында ғой, көрейік.
Assalamu alaikum. Қалыңыз қалай? Сізге сәт. Малдың бір өзіндік бордақлаудың өзіндік бір әдісі жөні бола ма? Болады, болады. Енді мынау жем шөбін берген кезде қалай? Уақытымен ба, жоғанда ол уақытқа қарамай ма? Енді мынау бордақының екі түрлі несі бар. Бірі енді мынау жаңағы бұқа, бір жылқы. Мынау жылқының әрбір енді өзінің уақытыменен бағасы бұл жылқыны. Жылқылар ғой. Жылқы жануарлар. Бұлар енді негізгі жем шөбі таңертең ерте азанда жем береміз. Сағат қаншалар? Таңғы сағат 8-лерде, 7-лерде, 8-лерде жамал сол аралықтарда барлығына шөп жем береміз. Жем төгеміз. Міне мына арчаңызда бидай тұр мына. Оо, бидайды да жинап тұрсыз. Бидай, оның ішінде онда бидай мен тұр. Сосын түске қаратай міне суғарып, бәрінің шөбін саламыз. Шөбін береміз. Қалған түстен кейін кешке қаратай қайтадан жем береміз. Түнгі сағат 10-дарда қайтадан шөбін саламыз. Таң атқаннан күн шықпай тұрып басталған осы мал бордақылаудың жұмысы түнгі сағат 11-12-ге дейін барады ғой. 11-ге дейін, 11-ге дейін болады, 11-ге. Осымен бірге ұйықтап, осымен бірге тұрасыз ғой. Осымен бірге тұрасыз, осымен қарау керек. Жылқы қанша уақытта семіреді? Сен қанша уақытта? Ең тез семіретіні жылқы. Жылқы. Бұл жылқы қанша күн? Уақыт талғамайды. 2 ай, 2 жарым ай, 2 ай дегенде толады. Мен осылар 2 ай дегенде мен толып отыр. 2 айда насты қазір мынау 70 күн болды бұларға. Сиырыңыз жаңағы 4 ай, 5 айға кетіп қалады сиыр. Кішкене енді ол оның шығымы көп дейсіз ғой. Шығымы көбірек. Енді мынау енді кішкене шығымы азырақ. Ал енді қазір енді мынау мал шаруашылығын енді аздап болса да нәсілдендіріп кішкене мынау қазіргі заманның бағытына қаратай кішкене ірілеу болсын деп жылқымызды өзгертіп жатырмыз. Мен жылқы ұстаймын. Біріншіден осы Қырғызстаннан жақында айғыр алып келдік. Жаңағы айғырды үйірден қалдырдық. Соны енді айғырға шөп саласыз ба? Иә, енді қазір. Мынау асыл тұқымды ма? Асыл тұқымды. Бұның не? Араб, ағылшын? Бұл Қырғыздан келді. Бұл ағылшын. Ағылшын ба? Бәйгеге қосу ба? Иә, бұл енді бір жағы ет бағытында да болады, бәйгеге жүгіртуге де болады. Қалада жүр ғой, енді ауылдан кеткен азаматтар бар ғой, жоқ емес. Ауылға бар, қалаға барып, ауылдан кетіп ташкент сүйреп жүрген азаматтар жетерлік, иә? Оларға не дейсің? Енді бұл жөнде жаңағы мен айтарым. Енді бұл мен әкем айтатын. Елге құл болғанша өзіңе құл бол деп. Бірді жарым мал болса да жаңағы бір малды алып бақсаңыз ай сайын болмағанда 15 мың 20 мың теңге тастайды. Үш тұяқ мал бағып қойсаңыз, үш тұяқ бір қара бағып қойсаңыз, сіздің ау суықта тоңып дірдектеп жүргеніңізден мынау мың есе артық бала шағаңыздың, әке шешеңіздің қасында. Енді барлығыны жалпы айтатыным, енді денсаулығының барында осы ауылда тіршілік көріп, ауылды гүлдендіру керек. Ертеңгі ұрпаққа бұл енді ауыл деген керемет ата бабадан қалған мұрағат. Алтын тамыр дейсіз ғой. Yeah, yeah. Түптің түбінде солардың барлығы осы ауылға келетін сөзсіз. Иә, иә, енді жақсы енді. Қашан қашан боласыз. Үйге жүріңіздер, шай ішіңіздер. Рахмет. Біз енді ары қарай ауылдар алайық, қауылды көрейік. Жалпы ауыл қалай? Ауылдағы ағайынның қал ахуалы жақсы ма? Ауылдағы халықтың жағдайы жақсы. Бұл жерде көбінесе мал шаруашылығымен айналысады. Адамдардың Амангелді ауылдық округіне қарасты осы Көкөзек ауылы бөлімшесі болып саналады. Барлығы жақсы деуге болады. Ауылда ауыз су мәселесі қалай? Ауыз су мәселесі Ақбұлақ бағдарламасы бойынша шешілген болатын. 2012 жылы ауыл 100% ауыз сумен қамтылды. Бағана ауылға кірген кезде балалар сырғанақты еуіп жүр екен, сол балалардан сұрап қалдым, ауылда интернет жағы қалай болып жатыр деп едім. Бір бала айтып қалды, ауылдың әрбір жерінде ғана ұстайды, кейбіреуі төбеге шығып сөйлесеміз деп.
Енді бұл үлкен мәселе болып тұр. Интернет мәселесі. Шынымен де интернет және байланыс өте нашар біздің ауылымызда. Енді оны аудан әкімі де біледі. Біз облысқа барып, жаңағы орталықтарына барып хат жазған болатынбыз, шешімін тапты. Бүгінде жері бөлінді. Барлық құжаттар реттелді. Бұйыртса, жақын арада орнатылады. Көгөзек ауылының да тыныс тіршілігімен таныстық. Кеш батты, мал өрістен келді. Мал жанымыз аман болсын. Келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша аман сау болыңыздар.